Зираттауға қалай қарайсыз? Зираттауға, әмбие басына бару, зираттауды қалай? Зиратта? Барасыз өзіңіз зираттау? Зиратқа неге бармаймыз? Аталарымыздың басына барамыз, Ахмет Яссауиға барамыз, Отырар Арыстан-бабқа барамыз. Мысалы, өзіміздің туып өскен жер. Мен қазір Астанада тұрсам да, Астанадағы осы жан-жақтағы зираттардың басына барып тұрамыз. Мысалы ше, Құран оқып тұрамыз біз оларға да, мысалы ше, ондан мен оны дұрыс көремін. Енді мен жаңа бастадым ғой ата жолы деп, ата жол осылай өзімізді танып, енді мен мысалы 2 жылдан артық киіне бастағаннан терілеп, бойыма дем түсе бастады. Бұрынғы ауруларым жоқ қазір. Аяғыма күні түні мынау жатарда нәски киіп жатам, жылы байпақ, қысқы мәсі кием. Үстіме де көріп тұрсыз ғой, қабаттап киген. Басымда да жүн неден тоқылған тақиям бар. Осының бәрі мынау жай келген жоқ. Бұнда енді жалғас дедім ғой аталы жол. Тоқберген Байтасов ағамызға Алладан енді осы нені қалай қазақты сақтап қалу, осы мынау індеттен жалпы қазақ болып қалай қалуды жобасы келді. Енді мысалы қазіргі індеттің қалай сақтап қалудың біз өзіміздің бұрыннан келе жатқан ата-бабаларымыз мысалы жылқы ұстаған. Түсіндіңіз ба? Мысалы қымыз неғылған, сауған мысалы аталарымыз мысалы ше қарап тұрсаңыз. Бұл 1000-да 1 ем ғой, қазіргі ауруға қарап тұрсаңыз. Қымыранымыз түйенің сүті қарап тұрсаңыз ше, еті де бізге не құнарлы, өте күшті. Жылқының етінде өздеріңіз білесіз, соғым ет жеген, соғым ет жесе, қымыз іше, айран іше, қолды майын жесе, міне ондағы ауру келмейді. Адал тамақ болды. Нағыз не қолдан дайындалған тағамдар ғой, қарасаңыз. Оның құртымен шай ішсеңіз мысалы ше, қарап тұрсаңыз, қаяқтан келеді ауру? Айтыңызшы. Біз өзіміздің әдет-ғұрпымызды естуімізді сақтауымыз керек. Өзіміз білмейік, балаларымыз қазір білмесе де, солардың күнделікті отбасында отырғанда да айтып отыруымыз керекпіз. Енді мына дүниеден кеткеннен кейін, ағамыз былай дейді, біз мына дүниеге кеткеннен кейін біз тозаққа түсеміз. Тозақтан біз ақталу үшін өзіміздің қазір осы дүниеде кеткен әке-шешелерімізді тозақтан алып шығу керекпіз. Сол үшін енді бұл кісі аянмен жаңағыдай бұл енді бір күнде емес, Құранды Халифа Алтайды оқыған, зерттеген, бұл кісінің жазбалары бар, ата жолында құндылықтары бар, Абай Шәкәрімді келтірген. Енді мен қазір сізге шет жағасын айтып кетейін осының енді. Сонда бұнда өзіңді тану. Өзіңді тану деген мынау бірінші қазақ екеніміз таныдық қой. Содан кейін қазақ қалай киінген, жаңа тамақты айтып алса өте жақсы. Енді мынау білезіктің өзін білесіз бе не үшін таққан? Енді бұл біздің қазақ халқының, мысалы қазақтың шапаны, мысалы орамалы, мысалы енді өзім мен анау бүркеніп жүрмей, біздің қазақтарда әйел адам басына орамал таққан, жаулықты, маңдайын көрсетпей, түсіндіңіз ба? Артынан орамалды алып орамал таққан, біздің қазақтарда. Одан кейін тізеден төмен көлік киген біздің қазақтар. Сосын сыртына желетке киген. Біздің келіншектерімізде, апаларымызда, аналарымызда осындай киген. Енді ол бетін қысқарап еді ғой, тобықтан дейді ғой. Оның да бір мен енді шылы тобықтан былай сүйретіп жүргенде мен өз басым дұрыс көрмедім. Өз басым. Енді ол энергетика, мынау жаңағыда әйелдің мынау жерден алатын қуаты бар, жерге жалғану бар, мәселесі мысалы. Төмен, шылы тобықтан енді тобыққа шылы жеткізе бермей, ыңғайлы киіп, қазақтың киім кию керек. Ал орамалды маңдайын жауып, кәдімгі мына орамалдық, мына тағамыз ғой орамалдық. Мен өз басым жақсы. Менің аруақтарымда оны өзіңіз білесіз. Енді қараңыз, сіз жаңа айтып жатсыз, адамдар неден ауырады? Олар қандай себеппен ауырады? Суықтан ауырады дейсіз. Тағы басқа ауру неден ауырады? Мысалы адамдар неден ауырады деп ойлайсыз. Мысалы бір кабинетте 10 шақты адам отырады.
шақты адам отырады. Ол адамдардың энергиясының әрқайсысының өзі энергиясы әртүрлі болады. Түсіндіңіз бе? Оның ішінде, мысалы, оның ішінде қарап тұрсаңыз, неден ауырады деп отырсыз. Оның ішінде, мысалы, қолын жумайтын адамдар болады. Болады ғой? Бес саусақ бірдей емес. Болады, қолын жумайтын адамдар. Немесе киімді үтіктемейтін адамдар болады, мысалы. Мысалы да неше түрлі. Отырған орындар лас болады, мысалы, қарап тұрсаңыз ше, сондықтан адам ауырады. Сосын адамның сондай адам болғаннан кейін, оның жаман энергиясы келесі адамға ауыса береді. Түсіндіңіз бе? Содан келе береді. Ұшып адамға келеді да. Оны біз байқамаймыз. Ауруды көрмейміз ғой, бірақ көрмейміз. Ол құбылыс нәрсе. Көзге көрінбейді ол. Ал бірақ ауырамыз. Ал күнәдан адам ауыра ма? Күнәдан? Енді, конечно, ауырады. Неге ауырмайды? Ол жамандық істей беретін болса. Айтыңызшы. Одан қалай арылуға болады? Мысалы, емшілер одан емдей ала ма? Қалай? Жақсы нәрсе, күнәдан қалай арылу керек? Күнәдан адам өзі жақсы ойлау керек, біріншіден. Түсіндіңіз бе? Ол бірінші тазалық сақтау керек ол адам. Одан кейін адамның ойда жақсы, мына басы, жақсы ойлармен ойлану керек та. Мысалы, мен үй аламын, менің жағдайым жақсы болады, мен ауырмаймын деген сияқты нәрсені адам өзінің санасына құю керек. Осы дүниелікті. Немесе бай боламын, Алла маған береді. Осы дүниелікті айту керек. Иә, дүние емес, енді жалпы денсаулықты да ойлау керек, отбасын да ойлау керек та. Өзін жақсы, көңілін жақсы көтеру керек. Енді қазір көбінесе солай болып тұр ғой, қазіргі мынау ақша, үй, машинем болса, бірақ та сол кісілер бақытты емес, бәрі бар үйінде. Ондай кісілерді білемін, арамызда да бар, бірақ та қарасам, бір адамның түрінен көріп тұрады ғой, бір жетіспейді бір нәрсе. Бәрі бар. Ал енді мұндай жағдайда біз мысалы бар нәрсені жетіп тұрған уақытта, біз әруақтарды ұмытып кетеміз. Міне, біз ақыретті ұмытамыз. Әруақтарды ұмытып кетеміз. Түсіндіңіз бе? Сосын әруақтар ырза болмағаннан кейін, өлі ырза болмай тірі байымайды деген сөз осыдан шыққан. Әруақтарды ұмытып кетеміз, әруақтар ұмытып кеткен біздің жағдайымыз нашарлай бастайды. Түсіндің бе? Сондықтан да біз мынау өзіміздің жастарымызға, өзіміздің қазақ халқының жалпы салт дәстүрін, жаңағы аруақтарды ұмытпау, жеті нанды пісіру, жаңағы немесе Құран оқыту деген сияқты санасына қойып жүрміз. Өйткені біздің ата бабаларымыздың бұрыннан келе жатқан бізге бойымызға сіңіп кеткен нәрсе болды. Түсіндіңіз бе? Біз соны қазіргі жастар дұрыс қабылдай алмай тұрмыз. Егер де дәл қазір соны бәріміз 100% орындайтын болсақ, бізде мына аурудың бәрі кетіп қалатын шығар. Бірде психолог айтады, сіздер дейді, бұл дүниелікті көп ойласаңдар дейді, ойлай берсеңдер қасірет болады дейді. Ал егер бұл дүниелікті аз ойласаңдар, сіздер бақытты боласыздар дейді. Енді мына жерде жаңа аруақ деп айтып кеттіңіз ғой, аруақ разы болмайды. Енді қалай аруақты разы қылуға болады? Аруақты разы қылу үшін, үйден үнемі, аруақтар әр не күні, сәрсенбінің кешінде аруақтар жағалайды екен. Қай жерде еш шығып жүр екен, қай жерде еш шығып еді. Аруақтар сойқа қарай барады екен. Ал енді жаңағы еш шығып жатқан үйде, еш шығып жатқанда, мысалы біз машина алып бір қуанамыз ғой, немесе үй алып сондай қуанады екен олар. Бізге шапалақ қағып тұрады екен. Рахмет деген сияқты. Шапалақ жыннан дейді. Сондай қағып, мәз болып тұрады. Жақсы хабар, біз бір сондай хабар ескенде біз қуанамыз ғой. Олар да сондай болады. Түсіндіңіз бе? Сондықтан да әр сәрсенбіден бастап, бейсенбіден бастап, жұмадан бастап біздің отбасымызда еш шығып тұру керек. Енді мынау Құран хатым түсіруді қалай түсінесіз? Құран хатым түсіруді. Құран хатым түсіру дегенді, мысалы, мен былай түсінемін. Құран хатым, ол мысалы, бұл әрбір отбасында біздің әруақтарымыздың бар екендігін, соларға үнемі жаңағы Құран түсіріп, атын айтып, Құран түсіріп тұру деп түсінемін өзім. Мысалы, егер оларға жаңағы Құран түсіріп, атын айтып, мысалы, Жұмаділ атама, немесе жаңағы деп әрқайсысын атап, мұңалай әжеме деп айтып отыратын болса, мысалы, олар шаттанып, кәдімгі
бір жұмақ деген біздің көп еңбек, мен өзім солай түсінемін да, су ағып тұрған, сылдырап, бір бау бақшаның арасында жаңағы қойлар жайылып жүрген, бір рахат өмір болады ғой. Міне сондай жерде жүргендей болады. Құран хатым деген, сол адамға Құран хатым түсірсе, ол сондай жерде жүргендей болады. Енді мен сізге айтып кетейін, енді бәрін айтты, бірін айтты дейді ғой, енді Құран хатым түсіру деген біздің аталы жолда, енді Тоқберген Байтасовты аталы жолда көресіз. Сол жерде сол кісіге сондай Алла тағаладан рұқсат берілген. Ол кісі Құран хатын, ол кісіге 21 000 саны түскен. Сосын тізімін жазамыз. Сол кісі Құран хатымды түсіреді, оқиды. Содан кейін жауап келіп жатады. Мен өзім жуырда Құран хатым түсірдім. Анамды көрдім, өзімнің бұрынғы үйімді бірінші көшіп келген, сосын кейінгі, сосын аппақ таулар көрдім. Сонда менің әруағым маған жауап беріп жатыр да, разы болған үшін. Мен ғана емес, сол Құран хатым арқылы көп адамдар жақсы болып жатыр. Енді мен қалай киіндім, енді айтып жатам ғой, енді сұхбатта да айтып жатам, менің өмірімде мен бұл дүниені сұраған жоқпын. Мен бірінші, енді неге келдім бұл дүниеге? Мен сіз айтпақшы, біреуге жақсылық істесем екен, бір көмектессем екен деп, енді емшілік жасадық қойды бізде, ата жолында бата шығарып, емшілік жасадық. Сондай немен келдім. Онда әйтеуір бұл дүниені көп ойламасам да, маған бұл дүниеге Алла тағала 1-2 жылдың ішінде көп нәрсе берді. Өзім басыма, жеке басыма. Содан бұл кісіге, қазір бұл кісінің зікірі бар, таңғы кешкі зікірге қатысамыз, енді кешке қатысамыз, таңғы қазір не ерте болады ғой. Сол зікірде аян аламыз. Аян алғанда ақпарат келді Алладан. Бұл кісіге сондай дәреже беріп қойған. Қазір енді мешіттер жұмыс істеп, қазір жауып қойды ғой мешіттерді. Міне жуырда 7-8 тамызда ауаға себеттеді, дәрі себеттеді, үйден шықпаңдар деді. 7 күні кешкі зікірден шығып, ақшам намазында біз Жібек жолында тұрып, аялдамаға барамыз ғой. Енді жел есіп, жаңбыр сыр келеді. Енді соның бір құдіреті ғой бұл. Анау Алла тағала зікір оқу арқылы жаңағыдай халыққа, енді бұл кісі жай келген жоқ қой, Алланың әмірімен айтады, қорайсын басы Алланың несі бұйрығысыз деп. Сондай мынау келген елімізге сіз біле жүрсін деп айтып жатқан жайым бар. Сол енді жаңа күнә дедік қой, енді күнә, ауру күнәдан дейді бұл кісі айтады. Бұл кісі Мұхаммед қалайсалмен кездескен. Енді қазір бұны сізге айтсам, өзіңіз білесіз, бірақ та сол болып жатыр. ютубтан қарасаңыз, бұл кісі көп айтады, аталы жолда әйелдердің рөлі қандай, неге біз әйел киіну керекпіз? Өйткені бізде діл. Қазір неге балалар ауру туып жатыр? Балалар жалаңаш туып жатыр. Өйткені жастар болсын, біз болсын жалаңаштандық. Бұрын кезде есіңізде ме, біз 80 жылдарда анда-санда бір еститініміз бала ауырып туатын. Қазір жаппай көп қой, мектептер ашылып жатыр, интернат ашылып жатыр. Енді бұрын болғанша бүкін оны айтпаған шығар. Бірақ та жаңа бір кісіні кездестім аялдамада. Аты Тамилис қызының аты. 10 жастамын деді өйдім. Сол бала анандай денесінде сондай не ауырады екен, қимылда неден, церебрий ішіне дейді ғой. Сол баланың атын сұрасам, Тамилис дейді. Мен мына атын қандай? Ауыр ғой оның аттың өзі. Оны көтере білу керек. Ата-анасы соған лайық па? Жоқ. Киімі дұрыс емес, дәреті жоқ. Енді қараңызшы, біз негізі өзіміздің салт-дәстүріміздің сақтаған кезде ол ат қоюға да үлкен мән беру керек. Мысалы ше, мен өзім мысалы ешқайсының атын өйтіп қоймаймын. Мысалы да, мен балаларым аты, қыз немерелерім Амина, Мадина, Алинұр, Дәмелі. Дәмелі деген дәметеміз ғой Алладан, дұрыс па? Мен сондай мағынада қоямын. Сонда мен ондай аттарды қарсымын. Сол көтеріп жүру оңай ауыр болды. Кетеді ғой өзіміздің қазақтың аттары. Шешесіне қарасам, шешесі шалбарда айтып жатыр, мен осылайша киім керек, мына балаңызды енді Алла тағала енді сынақпен берген ғой. Сондықтан енді жарайды, енді бәрін айтты, бірін айт. Сол аталы жолды көрерсіз, өзіңіз сол жерде тыңдарсыз тағы да. Халық не айтады екен? Енді ең бастысы біз үлкен әжелер, мынау мен мысалы салмағым 90-ға жетіп қалған. Мен қазір 3-4 размер аз киемін. Мынау қалай мен киіндім,
бейсенбі жұма ораза ұстаймыз. Мен ара бастадым. Бір жағынан қуат келді. Мен ешкімді емдемеймін қазір. Бірақ та келі жерлерге барам, осылай сұхбат алам, халыққа шығам. Бұл да жаңа айтады, қуат алмасу. Абай айтқан ғой, бір-біріне қуат бермек түгіл, әлемге қуат бермек түгіл, бір-біріне адамдар бере алмайды. Қазір айтпыз ғой, адамның кездескенде сөйлескім деген кейбіреуіне бір-бірімен сөйлесе алмайды. Міне сондықтан мынау қазір біз тазарған сайын, қазағын өзі таныған сайын, біз қазақ ерекше ел, Алла Тағала бізді қалай айтайын енді, басқа елден тазартушымыз біз. Егер біз дұрыс жүрсек, қазақтар бәрі осы өз салт дәстүрін ұстап, дұрыс сөйлеп, қазақ тілі таза сөйлесесіз, тіл әдебиет мұғалім екенсіз, енді ол маған жетіспейді. Мен орысша оқыдым, қазақша бастауыш класс, 3 класс оқыдым, қалған орысша оқыдық. Кейін орысша араластық қой бәрі. Міне сіз қазір осы кісіні емдемей-ақ, сіз сұхбатпен халыққа шығып, осыны айту арқылы сіз қаншама халыққа көмектесесіз. Енді шаршамаңыз, ізденіңіз, өзіңізді тануға. Сол сізге қарап отырсам, сіздің жаңа айтып жатырмын ғой, өзіңізді қалай көмектесесіз деп. Сіз жүре алмайсыз. Көрдіңіз бе? Сіз анау халықтан жинаған қаралық алып балықты сіздің бойыңызға келіп жатыр да аяққа түседі. Көбісі қазір байқайсыз ба, аяқтан жүре алмайды. Неге? Бүкіл ауыртпалық аяққа, жерге жалғанбаған. Сондықтан енді бұл енді сізбен енді кешірерсіз. Құдай қонақ деп санарсыз енді. Бұл енді мүмкін сіздің аруағыңыз шығар, солай бір тартылыспен келген. Осы жерге жаңа шапанға келіп едім, осында келіп тұрам қыздарға. Бұл қыздарды ата жолындағы қазақша шапан тігіп жатыр, Бағила деген, сосын Жетекім деген. Бұл кісілерде осы ізденісте жаста болса, өмірлерінде көп өзгерістер болып жатқан жайы бар. Осы халқымызға осыны айтып, көп өзгерістер болып жатқан жайы бар. Сіздер енді емшілерде де көп көмек болды. Енді қазір мен сізге айтсам, қарсылық болады ғой енді. Біздің бойымызда жын шайтан да бар. Сол қазір сіз мына біреуді көрсеңіз, жалаңаш кісіні көрсеңіз, соның жыны сізге айтып тұрады. Соған қалай қарайсыз? Жын шайтан, адамда жын шайтан бар ма? Адамның бойындағы жын шайтан неден келеді? Қайдан келеді? Адамның бойындағы жын шайтан ой арқылы келеді. Түсіндіңіз бе? Жақсы ойлайтын адам, жақсы ойлайды. Жүрегі таза адам. Мысалы, құранған несі, мейірімі оянып, нұрланған адам жын шайтан келмейді еш уақытта. Түсіндіңіз бе? Енді қанымызда бар деп айтады ғой. Қаннан тарайды. Іште отыр ғой бізде. Сыртта аз құрушы бар, іште де бар. Мүмкіншілікте қанда бар екен, немесе ол жаңағы тұқымда бар екен деген сөзге мен келіспеймін. Өйткені бұл адамның өзіне байланысты бар. Сіз осы жолда түсіндіңіз бе? Жақсы айтыңыз. Өйткені адам үнемі өзі жақсы ойлап, жаңағы сіз айтасыз. Мысалы мен осы отырсам, мен режиммен ішем тамақты. Түсіндіңіз бе? Маған Алланың берген нәрсесі. Түсіндіңіз бе? Осы денемдегі нәрсені Алланың берген. Денемнің құрылысы бәрі ше. Сондықтан да ол жын шайтанды кетіру үшін бірінші тазалық сақтау керек. Екіншіден ой ойлау қабілеті күшті болу керек. Түсіндің бе? Сосын оның тамақ ішуі, үйінің отбасының тазалығы, мынандай гүлдерді өсіруі, мысалы ше, бұл да жақсы энергия береді адамдарға. Мысалы үй гүлдерін өсіріп, баптап дегендей. Бұл да бір жер ананың берген табиғаты ғой, былайша айтқанда ше. Түсіндіңіз бе? Сондықтан керек деп ойлаймын. Сондықтан сондай адамдарға, жақсы ойлайтын адамдар жын шайтан келеді. Енді мен аған бір қысқаша айтып кетейін. Біз көреміз, сөйлейміз, естейміз, жүреміз, оның бәрі жын қуаты. Жын қуатсыз біз оны істей алмаймыз. Қараңызшы, ол жын қуаты ішімізде отыр ғой. Соны біз тәрбиелеу арқылы, өзімізді тану арқылы, соны біз өзімізге ақ қуатқа айналдырамыз. Ақ қуатқа айналып, қазір ақ бақсылық дейді. Сол үшін сіз өзіңізді тазартып, барып, осылай халыққа қызмет істесеңіз, сауаптан сауап болар. Жақсы, онда сізге рахмет. Аян тұсалыңыз, ізденіңіз.